Томпақ, жолдан өтейік. Жүгіре салайық. Жо-жоқ, алдымен жан-жағымызға қараймыз. Балалар, тыңдаңдар. Қызыл жанса, күтіп тұрыңдар. Сары түс жанса, дайындалып тұрыңдар. Жасыл түс жанса, жолдан өтіңдер. Алдымен оңға қараймыз, сосын солға қараймыз. Машина жоқ па? Жаймендеп жолдан өтеміз. Мен енді біліп жүретін болдым. Жолдан тек жасыл жанғанда жүреміз. Жүгірмейміз, асықпаймыз. Қызыл тұр, сары күт, жасыл жанса жолдан өт. Балалар, жол ережесін сақтап жүрейік. Сау болыңдар.